Келдік походу. Так. Опа. Салон сақай. Келдік уже. Ине маған. Парашютсіз. Парашютпен. Давайте тоқтаймыз уже. Парашютпен секіріңіз. Кете нахуй. Тоқтаймыз. Тоқтайтын торымыз. Бәрі сынады. Ой, келдік таксиге. Енді бізге поездға еттік, поездға. Опа. Бұл қандай поездға ашық қой, екі ашықлаған отырық. Қой, мынау, что-то балшық. О! Сәлем. Так, сәлеметсіз, водитель. Қазір поездбен кетеміз. Опа. Пассажир тоқтай тұрамыз біз. Аэропорттан. Бірнеше күн өткен соң. Сэр келдік. Сүйерміз. Бірге түсеміз ке? Келдік. Кетеміз. Ёп, блек. Уақыт кеттік машинаға. Таксист болсын, оператор болсын. Так. Уф. Так, такси что-то ақсы керек жетпей жатады. Давай, таксистен. Так. О, сәлеметсіз ағай. Біз қақарамыз. Бірінші Алматыға. Қандай Алматы, Менен пока жақын жақарам тек. Жақын жақа. Бірінші 19-шы квартираға. 19-шы үйге. 19-ға. Қазір. Чика. En английский? А мне похуй. Келдік ба? Ja, tuns. Kan keten. Опа. Так, сәлеметсіз бе? Пассажир отырыңыз, так. Қойсайшы, блин. Кеттік пассажир. Сізге апарамыз, қаққа керек сүйгеші. Қаққа керек ағай. Так, бірінші Шымкентке. Бірнеше күн, бір апта өткен соң. Так, мырза, түсеміз. Мен қар басы өлі отыр. Оразамның жерді бір апта. Түсеміз ба? Олай. Так. Самолет қой. Господа, қазір водитель айдайды па? Так, мырза. Келіз. Мен, короче, пассажирмін. Отырыңыз ағай. Қазір жаңа Ой, қорқынышты қаза бөлетті. Шықылдақ еще. Аспанда жүрміз, домдарға жүрміз. Ал енді аспанға шықтық, дым көрінбейді. айдап баратырмын. Қайда айдап баратырмын. 10 saat өткен соң. Келдік ба? Опа. Тоқтасынсың ау, енді қонып отыр. Опа. Наконец. О, салам досым, қалай? Досым, салау. Братан, салам алейкум. Жүр автобусға. Жүрдік кеттік. Автобусқа. Жүрейін. Кеттік автобусқа.
Видео лайк, папа, рассказ, давай.